18 қазан күні Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Алтынша Шұманқызының Түркістан тілегіңмін тілеп ұшқан атты жыргеші өтті. Шарада ақын апамызға Түркістан қаласы әкімінің орынбасары Мұрат Базарқұлов, қала басшысы Рашид Абатұлының арнайы алғыс хатын табыстады. Қала әкімінің атынан арнайы алғыс хат дайындап отырмыз. Сол алғыс хатты оқып беруге рұқсат етіңіздер. Сізді бүгінгі мерейлі мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Еңбекте толағай табыстарға, мақсатта биік шыңдарға жете беріңіз, абырой беделіңіз бен табыс тартуларыңыз арта берсін. Біліктілігіңіз бен іскерлік қабілетіңізді танытып, саналы ғұмырыңызды шығармашылық еңбек жолыңызбен қатар қоғамдық шараларға қосқан игі ісіңіз бен жас ұрпаққа тәлім тәрбие беретін жарқын бастамалардың қолдаушысы ретінде танытқан белсенділігіңіз үшін үлкен алғыс білдіремін. Сіздің алдағы уақытта да еліміздің мерейін асқақтату жолында қажырлы еңбек ете беруіңізге тілектеспін. Шығар шыңдарыңыз әрқашанда биік болғай. Сізге мықты денсаулық, бақыт, жаңа бастамаларыңыз бен жетістіктеріңізге сәттілік тілеймін. Әрдайым отбасыңыз аман, жүзіңіз жарқын, мерейіңіз үстем болсын. Құрметпен Түркістан қаласының әкімі Рашид Абатұлыұлы Аюпов. Ақын жерлесіміз биыл 60 жасқа толып отыр. Осы орайда туған жерге табан тіреп, өз жырларын көпшілікке тарту етуді жөн көріпті. Шара барысында студенттер мен ақын апамыз өлең жолдарын оқыды. 19 кітаптың авторы шығармашылығының көп бөлігі лирикаға бағытталғанын айтады. Қазірде 2 ұл 1 қызды жетілдіріп 4 немере көріп отырған ақын апамыз Түркістан халқы өз төркінімде дейді. Мен осы Түркістан облысы болды бір кезде Майдантал ауылының тумасымын. Сенде тудым, ер жеттім, самалыңмен тербеттің, арман қуып алысқа құстай ұшып мен кеттім. Түркістаным жырбағым, майдан талым құндағым, қаламмен дәріптеп қасиетімді жырладым деп, міне туған жеріме шығармашылық кешімді өткізуге келіп отырмын. Ризамын өзім, туған жермен қауышып, өнер адамдарымен, ел ағаларымен кешеден бері әңгімелесіп, қауышып, мына үлкен керемет университетті көріп, осындай туған жерімнің, осындай оқу орнының барында мақтанып отырмын. Жолдасым, менің өнерімді қатты қолдайтын кісі сол кісі, ол кісі мұғалім. Өнерлі семья деп айтады бізді. Ол кісі суреттен сызудан сабақ береді дағы суретші. Және екі ұлым, бір қызым бар. Қадірлеген елім бар, қапшағайдай жерім бар, ел қызықтап келетін теңізге татыр көлім бар, екі ұл бір қыз төлім бар, төрт бірдей тәтті немерем, екі бірдей келім бар деп, өлеңбөп көзімді ашқаным, жамылдым жырдың аспанын, жырларын түйіп жүрекке кеп қалды алтын шаштарым деп, міне бүгін сіздерге келіп отырмын, қуаныштымын. Республикамызға танымал Алтыншаш Шұманқызы Түркістан өнер мекен екенін тағы бір дәлелдегендей, ақын шығармашылығымен танысып, өлеңіне қызығушы жастар да көп. Қонақтардың барлығы да ақын апамызды жылы қарсы алды. Айман Әлмен Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.